Мақтарал аудандағы топан су шайған Өргебас пен Фердауси ауылдарында қабырғалар шытынаған үйлер мен қора қопсылардың материалдарын реттеу жұмыстары басталды. Алдағы 2-3 күнде тұрғындар жаңа үйлердің іргетастарын қалауға кіріспек. Ол үшін ескі материалдардан қалып жасау жұмыстары қыза түскен. Енді бүгіннен бастап, құда қаласа, мынау тазалау жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Енді осы тарлап болсақ, тазалап болғаннан кейін өкіметіміз қаржы бөлсе, үй саламыз ба деп үміттеніп отырмыз. Қазіргі таңда үйді құрылысты басталуға құлату жағынан жасап жатырмыз. Сондықтан үкімет жағынан тарапынан жақында ақшамыз түсеттеп жатыр. Өз күшімізбен саламыз дедік. Бізге мемлекеттен қазір тоқ жалғап беріп жатыр. Жақында суымызды қосып берейін деп жатыр. Үкіметке өте үлкен рахмет жәрдем бергендеріне. Келешекте жақында асарлатып бала шағаммен салып отырмыз. Жиендерім, туысқандарыммен. Осы енді мынаны бітірсек құрылысты бастаймыз. Өргебас пен Фердауси елді мекенінің тұрғындары ешқайда көшірілмейді. Сондай-ақ олар үйлерінің құрылыстарын өздері жүргізетін болады. Жұртшылық осыны құп көрген. Мынау менің үйім. Құда қаласа, мына тазалық мусорларын шығарып жатырмыз. Енді мемлекет бияқтан мусорларын шығарып жәрдем береміз деп отыр. Құда қаласа, соған дайындық, құжаттарымыз дайындадық. Бәрі енді ақша аударылса, үйді саламыз деп әрекетіміз осы. Мына төтенше жағдайға байланысты мынау құжатымызды өткіздік. Енді ақша түссе, мынау ағайындармен, бауырлармен, туған туысқандармен үйімізді бұзып жатырмыз. Айта кетейік, бұзылған үйлердің өтемақысы тұрғындарға үкіметтік резервтен кезең-кезеңмен аударылып отырады. Таяуда ғана үкіметтік комиссия мен тұрғындардың кездесуінен кейін осындай шешім қабылданған болатын.